Аптаның алғашқы күні үкімет басшысы Асқар Мамин бұқаралық ақпарат құралдарының басшыларымен кездесіп, қоғамды алаңдатқан мәселелерге қатысты сұрақтарға жауап берді. Елдегі санитарлық эпидемиологиялық жағдай, энергетика саласындағы ахуал, ауыл шаруашылығының дамуы секілді бірқатар тақырыптар әңгімеге арқау болды. Шынар Асанқызы әңгімелейді. Бұл Асқар Маминнің үкіметті басқарған 3 жылдай уақыт ішінде берген алғашқы сұхбаты. Содан болар ақпарат өкілдері көкейіндегі сауалдарын іркіп қалмады. Премьер-министр де ашық сөйлесті. Әңгіменің басы елдің әлеуметтік экономикалық жағдайы төңірегінде өрбіді. Биыл біздің еліміздің экономикамыз тұрақты түрде өсуде. 10 айдың көрсеткіштері бойынша 3,5% біздің экономика өсті. Шетелдік инвестициялар көлемі 6 айдың көрсеткіштері бойынша 34% өсіп отыр. Ол жақсы көрсеткіш. Сонымен қатар тауар айналымын көлемі, әсіресе экспорт 20%-ға өсті. Десе де коронавирус елдегі ең негізгі салаларға үлкен соққы берді. Онсыз да сыннан көз ашпайтын білім мен денсаулық саласы тіпті тығырыққа тірелді. Да, Асқар Ұзақбайұлы, на самом деле... Асқар Ұзақбайұлы, сіздің премьер-министрлікке тағайындалуыңыз қиын кезеңмен тұспа-тұс келді. Түсінемін, сізге артылар жүк ауыр. Соған қарамастан уақыт тауып бізбен кездесу ұйымдастырғаныңызға рахмет. Менің сұрағым, пандемия кезінде денсаулық сақтау саласы мен білім беру саласы ақсады. Осыны түзету үшін үкімет қандай шара қабылдайды? Здравоохранение и система образования. Біз үшін денсаулық сақтау мен білім саласын дамыту өте өзекті. Қазір бізде 400 мың бала бірінші сыныпқа барса, 100 мыңнан аса оқушы мектеп таяқтады. Демографиялық әлеуетіміз соңғы 10 жылда екі есе өсті. Сондықтан мектептегі орын тапшылығын жою үшін алдағы 5 жылдың ішінде 1 мың мектеп, яғни жыл сайын 200 мың мектептен салуымыз қажет. Ал денсаулық сақтау саласында пандемия басталғалы 17 аурухана бой көтерді. Енді тағы да 20 заманауи госпиталь салуды жоспарлап отырмыз. Журналистер премьер-министрден ресейлік тобымен қол қойылған меморандумның мән жайында сұрады. Екі ай бұрын ел үкіметі мемлекеттік секторды цифрландыруды ресейлік компанияға тапсыру туралы келісімге келген болатын. Үкімет басшысы Сбер платформасының артықшылықтарын атап өтті. Біз әлемдегі түрлі платформаны зерттедік. Зерттеу барысында біз дербес деректерді қорғау мәселесін бірінші орынға қойдық. Осы орайда Сбер платформасы едәуір қолайлы әрі тиімді болып отыр. Солар ғана бізге кодтарды ұлттық қауіпсіздік органдарында сақтауға мүмкіндік беріп отыр. Сондықтан цифрлық егемендікті жоғалтамыз, немесе дербес деректер сыртқа шығып кетеді деп алаңдауға себеп жоқ. Қазақстандықтардың жартысына жуығы қазір ауыл аймақтарда тұрады. Ауылдықтардың өмір сүру сапасын жақсарту үшін ауыл ел бесігі жобасы қолға алынған болатын. Осының аясында 6 мыңнан аса ауылдың 3,5 мыңы даму әлеуеті жоғары деп танылды. Үкімет қазір бұл елді мекендерді жаңғырту ісіне кірісіп кетті. 19-21 жылдар бойынша барлық бағдарламалар бойынша 1,2 триллион теңге осы бағытқа бөлінген. Соның ішінде инфрақұрылым, әлеуметтік нысандар, тұрғын үйлер, ауруханалар. Осы бағытта біз қаржыны жердік. Мен ойлаймын, осы 5-6 жылдың ішінде 3,5 ауыл жаңғыртудан өткіземіз. Ауыл аймақты дамытумен қатар ауыл шаруашылығы өнімдерін өндіру де күн тәртібінде тұр. Премьер-министр отандық өнімдердің экспортын ұлғайту туралы да айтты. Биылғы 9 айдың қорытындысы бойынша өңделген өнімдердің экспорты 25,5%-ке өсті. Бірақ үкімет мұны еселей түсуді көздеп отыр. Увеличение к 2025 году. 2025 жылға қарай экспорт көлемін екі есеге, яғни 3 миллиард доллардан 6 миллиард долларға дейін арттыру міндеті тұр. Бұл үлкен міндет, сондықтан біз қарқынды жұмыс істеп жатырмыз. Біз үшін ауа райы өте маңызды. Мысалы, биыл былтырғымен салыстырғанда астық аз шықты. Соған қарамастан біз өзімізді қамтамасыз еттік. Тиісті экспорттық әлеуетті де сақтап отырмыз. Қазақстанда электр қуатымен қамтамасыз етуде ешқандай мәселе туындамайды. Асқар Мамин осылай уәде берді. Соңғы жылдары электр энергиясын тұтыну өндіру көлемінен асып проблема жиі туындайтын болып жүр. Биыл бұл 1,8%-ке өсті. Сондықтан үкімет энергетика саласын одан әрі дамытып 2030 жылға дейін кем дегенде 15 мың мегаватт жаңа қуат көзіне қол жеткізуді жоспарлап отыр. Шынар Асанқызы, Жетігін.